саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін франция әскері дайыш содырларына әуе соққысын жасау кезінде әрқайсысының құны 1 миллион долларға жуық қанатты зымыранның бір түрі ұшатын снаряд ата бастағанын мәлімдеді қорғаныс министрлігі сәрсенбі күні таратқан видеода франциялық рафаль жойғыш ұшақтары әуе базасынан белгісіз бағытқа қарай ұшып шығып жатыр біріккен араб әмірліктері мен иорданияда орналасқан францияның жойғыш ұшақтары сирия мен иракқа орныққан исламшыл экстремистерге шабуыл жасауды соңғы айларда үдете түскен елдің қорғаныс министрлігі жойғыш ұшақтардың скалп атты алысқа атылатын ұшатын снаряд қолданғанын хабарлады қанатты зымыранның бұл түрі сириямен шекаралас батыс ирак аумағындағы нысанаға тасталған скалп зымыранын француз әскері алғаш рет 2011 жылы ливияда атқан еді снарядтың әр қайсысы 930 000 доллар тұрады салмағы 1300 үш өткен айда 130 адамның өмірін қиған парижде жасалған терактыден соң франция дайыш исламшыл экстремистердің позицияларын екілене атқылай бастады пәкістан халқы бір жыл бұрын талибан содырларының қолынан қаза тапқан пешавардағы әскери қалашық мектебінің жүзден астам оқушысы мен қызметкерін еске пешаварда бір жыл бұрын болған қанды оқиған еске алу ел бойынша ұйымдастырылып жатыр солардың бірін етхи қайрымдылық қоры бастап талиптер атып өлтірген әскери қалашықтағы орта мектептің 144 оқушысы мен қызметкерін еске бұл қор түрлі атыс пен жарылыс кезінде зардап шеккендерді тегін түрде ауруханаға шұғыл жеткізумен айналысады исламабадтағы халықаралық ислам, ислам университетінің студенттері де пешаварлық оқушылардың рухына тағызым етіп тұға оқыды суат аймағындағы ата аналар мұғалімдер мен оқушылар пешаварлық балалардың қазасына көңіл айтып білім алудың маңызы туралы қойылым ұйымдастырды еске шараларына карачилік студенттерді үңғатып, көңіл білдірді екі мың жылғы желтоқсанның он алтысы бірнеше талибан содыры пешавардың әскери қалашығындағы арми Public Скул орта мектебіне басып кіріп жүз адамды атып өлтірген еді тірі қалған балалар әлі психологиялық соққыдан айыға алмаған оңтүстік кореяда туып канада азаматтығын алған христиан миссионердің ісі бойынша солтүстік кореяның соты осы елде төңкеріс жасамақ болды деген айыппен өмір бойы еңбек колониясында жазасын өтесін деген үкім шығарды сеулде туған 60 жастағы миссионер хен со лим солтүстік кореяда соңғы 18 жыл бойы уағыз айтып келген Биыл ақпанда ұсталған лим осы елдің әлеуметтік жүйесін діни қызмет арқылы шайқап билік төңкерісін ұйымдастырмақ болды деп айыпталған солтүстік кореяның жоғарғы соты миссионер ақш пен оңтүстік кореяға қосылып алып солтүстік кореяның имиджіне нұқсан үшін ауған ұйымдастырды деген қорытынды жасады оны елден шетке қашқан диссиденттерді қаржыландырды деп те де айыптайды коммунистік режимнің жоғарғы соты айыпталушы лим жасаған барлық қылмыстарын өкінішпен мойындады деп хабарлады сотқа тартылғанша канадалық пресвитариан шіркеу өкілінің солтүстік кореяда жетімдер үйі мен мұқтаж жандарды күту орталығын салғызған туралы хабарланған еді сәрсенбі күні жапонияның жоғарғы соты әйелдерге күйеуге тиген соң өз фамилиясында қалуға тыйым салатын ескі заңды жақтап миллиондаған ханымның қыз күніндегі аты жөнін сақтап қалу үмітін біржола өшірді жапониядағы тұрмыс құрған әйелдердің 96 алты пайызы фамилиясына жазылған жұмыста қыз күніндегі тегін ал ресми құжаттарда күйеуінің аты жөнін көрсететін азма жапон әйел күнделікті өмірде көп қиындыққа ұшырайды солардың бірі сотқа шағымданған 80 жастағы Киоко цукамато өз фамилиясын иелену құқығынан айырылу адамның даралығын жоғалтумен бірдей деген пікірде 2011 5 жылы 5 жапон әйелдің шағымы бойынша қаралған фамилия туралы арыз сәрсенбі күні жоғарғы соттың заңды қолдап шыққан үкіміне тірелді сот бір отбасы мүшелерінің тек бір фамилия иеленуі қисынды деп шешкен жапония дамыған үлкен жетілік тобына кіретіндердің ішінде әйелдің фамилия ауыстыруына рұқсат етпейтін жалғыз ел жаңашыл жапониялықтар 19 тоғызыншы ғасырда қабылданған заңды өзгертуге қарсы болған үшін премьер министр синдзо абе басқаратын консервативтік партияны сынап келеді гуманоид робот жасау ісінде жапон ғалымдарын ирандық инженерлер өкшелеп келеді тегаран университетінің ғалымдары жаңа үшінші буынға жататын Сурияна үш атты роботын көпшілікке көрсетті алдыңғы нұсқаларымен салыстырғанда сурена үш жылдамырақ қозғалат бір аяғын көтеріп тепе теңдік ұстай алады робот жұмыр заттарды ұғысын ұстап тұра дәрежеде жетілдірілген гуманоид робот өрге мен еңіске түсу кезінде көп ойланбайды қоршаған ортадағы өзгерісті бірден түсініп бейімделе кетеді тегеран университетіндегі роботты жасаушылардың бірі механикалық инженерия профессоры агил йосеф кома жаңартылған бақылау жүйесінің арқасында роботтың тегіс емес жермен еркін жүре беретінін айтады бойы жүз тоқсан сантиметрлік сурена үш тоқсан екі келі тартады әзірше робот парсыша екі жүзден астам сөз айтып сөйлем құрай алады өзіне ауызша берілген нұсқауға жауап қайырады бүгінгі шар тараптан келіп түскен кейбір маңызды халықаралық оқиғалар реті осындай болып шықты тағы жүздескенше күн жақсы